Ташкент облысында лотос көлі пайда болды. Оны Өзбекстанда 20 жыл бойы тұрып келе жатқан қытайлықтар жасаған екен. Олар көршілер билігінен 10 гектар жерді жалға алған. Енді кейінгі 5 жыл көлеміндегі тынымсыз еңбектің жемісін көріп отыр. Қазір бұл көл жергілікті халықтың сүйікті орнына айналды. Негізі лотос гүлдерінің емдік қасиеті зор дейді көл иелері. Оның жапырағынан шай жасап ішуге болады. Бұндай шай қан тамырларының жұмысын жақсартады екен. Тағы түрлі өнімдерде жасауға болатын көрінеді. Мы из Китая привозили сюда. Біз бұл гүлдің тұқымдарын Қытайдан әкелдік. Басында өте қиын болды. Жергілікті жердің климатына бейімделе алмай гүлдер өліп қала беретін. Кейін барлығы оңала бастады. Қазір жергілікті тұрғындар бізге келіп лотос гүлін сатып алады. Лотостың жапырағынан бастап тамырына дейін емдік қасиеті бар.